Assalamu alaikum. Jas jazbağındar arasındağı Kümüş Kalam 2022 poetikalık düeline jinalgan hürmetli konaqtar men kadırlı jır süyer qawım. Jas jazba aqındardın arasında ikinci ret ötüp oturgan Kümüş Kalam poetikalık düeline hoş geldinizler. Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта. Ақын болсаң жарқыным, алысқаттан күнделікті тірлікке бой суытпа. Олай болса, еліміздің төрт бұрышынан жиылып, бүгінгі дуэльде бақ сынағалы отырған жас шайырларды сахна төріне шақырайық. Ақжол Түменбай, Қызылорда қаласы. Қошеметтеріңіз айтып отырыңыздар. Абай Ораз, Қарағанды облысы. Тұрғанбек Нұртас, Алматы. Смадияр Бекзат, Алматы облысы. Жадырасын Дәулет, Қостанай қаласы. Мерсадықов Атымбек, Орал қаласы. Нарбай Бекжұма, Түркістан облысы. Төлеутай Динара, Абай облысы. Әшімхан Абылайхан, Көкшетау облысы. Аружан Оралбай, Жезқазған. Мұраталиева Арайлым, Шымкент қаласы. Бейбітбек Ақбота, Шымкент қаласы. Өтегені Мехриддин, Түркістан облысы. Төлеутай Еламан, Түркістан облысы. Яхуда Аружан, Шымкент қаласы. Ермахан Шығыла, Шымкент қаласы. Поэзия, мені менен егізбедің. Сен мені сезесің бе, негіздедім. Алауыртқан таңдардан сен іздедім. Қарауытқан таулардан сен іздедім деп. Ағиық ақын Мұқағали жырлағандай, дүниенің ең әсем құбылысын өлеңмен өріп, сөзбен суреттеген ақындарымызды бағалайтын қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Ақын, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, Қазылар алқасының төрағасы Қалқаман Сарин. Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі, айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағының Батыс Қазақстан аймағы бойынша төрағасы, Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облысы филиалының директоры, Қадыр Мырзалы атындағы облыстық мәдениет және өнер орталығының директоры, ерен еңбегі үшін медалінің және Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігінің төсбелгісінің иегері журналист ақын Бауыржан Қалиолла. Қошеметтеріңіз ағамызға. Ақын, Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазылар алқасының мүшесі Ханбибі Есенқарақызы. Ақын, Қазақстан Республикасы жазушылар одағының мүшесі Бақытжан Алдияр. Ақын, айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағының мүшесі Бекмұрат Анарбаев. Рахмет. Құттықтау сөз ақын, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, Қазылар алқасының төрағасы Қалқаман Сарин ағамызда. Және ақын, Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазылар алқасының мүшесі Ханбибі Есенқарақызы. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің директоры Біржан Байтуып бауырымызды шақырайық. Поэзия сүйер қауым, құрметті жастар, мынау Күміс қалам деген жас ақындардың бәйге жарысы былтыр басталды. Сол Шымкенттің орталығында өнер мектебі ашылған, сол өнер мектебін басқаратын Біржан баламыз мектепті аша салып, осы шаруаны қолға алып, қолға қалам ұстағандарға қамқорлық жасап жатыр. Өзі жас, жаңа ашылған мектеп, бірақ мектептегі білім берумен қатар осындай игі істі ұйымдастырғанын ойлағанда, шешесінен туа салып еңбектемей жүріп кеткен баланы елестетем. Мынау былтырда осы Күміс қалам болды, талай бәйгелердің иегерлері болды, Қызылордадан келген.
Ершат деген жігіт. Ақтөбеден келген Ершат деген жігіт әлі есімізде. Осы бүгін қатысып отырған салтанат қызымыз есімізде. Біраз қыздар осы жерде жүлделі болып қайтқан. Бүгін енді сол Оралдан Өскеменнен мықты ақын жігіттерді шақырып, мынау күміс қаламның мәртебесін өсіріп отыр екен. Сондықтан 16 ақын қатысып отыр екен. 16 қыз деген Ғариполла ағамыздың бір әні бар еді ғой. 16-ыңда бәйгеден оза шабыңдар айналайын. Бәйгеден тұлпардың бәрі бірдей жете бермейді. Кішкене қалыс қалып қалғандарың болса, ренжімеңдер. Бәйгенің аты бәйге. Ал сіздерге қайырлы кеш. Бүгін поэзия нәрімен сусындап үйге, не болмаса осында демалып жатқандар болса, жатақханаларыңа барып, төніменен осы бүгінгі болған ақындардың өлеңдерін талқылап шығарсыңдар. Ақ жол болсын. Ақ жол деген сөзді бәрі соңына қарай естейміз бе деп ойлап едім. Ал құрметті достар, жастар, бүгін міне қасиетті оңтүстік топырағында өлеңнің тойы, жырдың тойы екі күн жалғаспақ. Бүгін поэзия, мәртебелі поэзияға төр беріп жатыр. Ертең аяулы айтыс өнері осы сахнада салтанат құрады. Сондықтан қашанда әдебиет, оның ішінде жастар әдебиеті қолдауға мұқтаж. Дер кезінде қолдап, бұлақтың көзін ашып, жақсы ақын қыз жігіттерді қатарға қосып, елге таныту бағытында осы бір жақсы жұмыс жасап жатқан Біржан бастаған ұжымға бір алғыс айтқым келеді. Өзің де осы өнердің ішінде жүрсің, өзің де талай осындай додаға қатысқансың. Мінекей өзіңнің ізіңді басып келе жатқан іні қарындастарыңа осындай шараны өткізу, бұл енді табиғат аясында бұндай поэзия кешіп өту деген бір көңілге ерекше бір әсер береді. Өздеріңіз байқап отырған шығарсыздар. Қазір табиғатпен үйлесіп мына талантты ақындар сахнадан өлең оқыған кезде мен бір бүгінгі кештен үлкен әсер алатындығыма сеніп отырмын. Сондықтан қалам күміс болғанмен өлең сөз алтын болсын. Жортқанда жолдарың болсын. Ең бір жақсы ақынды бәріміз сүйіншілеп кештің соңында құттықтайтын болайық. Рахмет. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Жыр сүйер, өлең сүйер ағайын, міне оңтүстігімізде екінші рет осындай дүбірлі дода күміс қалам 2022 өтіп жатыр. Біз осы жобаны мен алып қала әкімдігіне, қаланың әкімінің бірінші орынбасарына барған кезде бірден тамаша жоба екен деп қолдау білдірген қала басшылығына үлкен ілтипат алғыс айтамын. Өйткені қолдаусыз өнер өспейді. Сондықтан ол қалай дегенде де осы жобаға қаржы бөліп жатқан Шымкент қаласы әкімдігі, оның ішінде ішкі саясат басқармасы, жастар ресурстық орталығы басшысы Мағжан Исақов деген азамат бар. Сол бауырымыз осыған бас болып қазір қаржысын көтеріп басқа да шаруаларын реттеп жатыр. Сондықтан сол ұйымдастырушы тарапқа әкімдікке бір қол соғып қошемет деп қояйық. Енді сонша жерден шақыруымызды қабылап, қазақ даласының түкпір-түкпірінен келіп жатқан ақындарға, мынау жыр көшін асқақтатам деп келіп отқан хан апа өзіңізге, сонау Өр Алтайдан келіп отқан қалқаман ағама үлкен алғыс білдіреміз. Мынау батыс аймақтан 2,5 километрді артқа тастап келіп отқан Бауыржан Қалиолла ағамызға ерекше алғыс білдіреміз. Осы оңтүстіктегі қазақ поэзиясының бір биік шоқтығы Бақытжан Алдияр ағамызға үлкен рахмет. Кейінгі жазба оңтүстіктегі ақындардың ішінде термесімен де басқасымен де көзге түсіп жүрген Бегмұрат Анарбаев деген ағамызға үлкен алғыс білдіреміз. Тамаша жыр кеші болсын, шын жүрек бүгін бәйгелі болсын. Рахмет. Бәрекелді, алғыс білдіреміз. Ал енді ақындарымызға сәттілік тілеп, шайға суға рұқсат етейік. Бір қошеметтеріңіз болсын.
sizlerdi bugünkü poetikalık dueldin şartlarımen tanıstırıp ödemiz. Ağındar birinci kezekte özlerinin oğnüstük öngürü Karatau alkabı, sonumen qatar Türkistan, Şimkentke arınıp jazgan jırlarımen erkin tağırıptağı bir öleğini okuydu. Екінші кезеңге жолдама алған 12 ақын бір-бірімен жеребе арқылы жұптастырып дуэльге түседі. 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шыққан 6 ақын соңғы кезеңде бірге сахнаға шығып, ең соңғы жазған жап-жаңа өлеңін оқитын болады. Ал енді сайыс шарттары түсінікті болса, алғашқы ақынды сахна төріне шақырамыз. Ақ жол Түменбай, Қызылорда. Әр уақыты әз бабам, әулиелі боз далам, боз үнгендей ботасына боздаған, өр рухымды өлең өксік қозғаған, ел басына күн туғанда толғатып, ақ сөйлеген ақын туған топырақ, атқа мінген батыр туған топырақ, сүйегіме сененсің де сөз маған, Қаратаудан таң бозарып күн шығып, Құбыладан қызарады тіршілік. Жеттім саған жүрегімнен жыр сығып, Мінәжат деп көне шақар рухына, Қара бура демей жүр деп елімді, Қожа Ахмет жебей жүр деп жерімді, Құлуетте жасасам ба құлшылық. Домбыраның күмбірі, Жер ананың кіндігі, Алты қабат көк аспанның түндігі, Қызыр қонып бақтарған оң түстік, Әңгәсінде мақамы бар баланың, төбесінде кеме қалған даланың, шыңыраудан басталады шындығы. Абыздары алдаспан, аңыздары ән дастан, Бәйдібек би шежірелі шалдардың шапанының шалғайына жармасқан. 200 жыл нұрын төккен тәңірі, оңтүстіктің 62 тамыры жер ананың жүрегімен жалғасқан. Құтпан мекен, құм дала, мұқ пайғамбар, ғон баба, ырғағы мен шәмші жазған әндердің, мынау шаһар оянады нұрлана, азаматы қанып ішкен қайнардан, қазанаты шапқан жерден бәйгі алған, қасиетіңнен айналайын шымғала. Болашақ балама. Бір жол бар балам, таластың жолы, тақпенен табыт бұйырар. Бір жол бар балам, алаштың жолы, тәңірге ғана сыйынар. Бір жол бар балам, қазақтың жолы, арың мен жаның садаға. Бір жол бар балам, тозақтың жолы, ол жолға бірақ жолама. Бір жол бар балам, атаңның жолы, атаңның туын құлатпа. Бір жол бар балам, анаңның жолы, апарар сені жұмаққа. Бір жол бар балам, жалғанның жолы, арбайды сені алдайды. Бір жол бар балам, арманның жолы, армансыз адам болмайды. Бір жол бар балам, бауырдың жолы, бауырың бір күн озады ол. Бір жол бар балам, ауылдың жолы, жер бетіндегі таза жол. Бір жол, мың жол бар балам, Өмірдің жолы, өлгенше өмір сүретін, бір жол бар балам, өнердің жолы, жүрегі барлар жүретін. Ақ жол Түменбай, Қызылорда. Қошеметтеріңіз. Келесі кезекте Абай Ораз, Қарағанды облысы. Ен дала, шек жоқ спағымды, сықпыты сыпсыған жел үт жамылға, Қырымғыл қонған ауыл паң көсілген аруаттап шыққандай тысқа нұрлы, қаңсық балған астаудың әлпетіндей, жалтақтатпай, жарыл етіп жал көсірмей, қайран шеше баланы оннан тапқан қоясықтың алшомпа тәйкесіндей, батал елге сөз қайғы, мұрат қайғы, қазжан шалдан бір тұяқ ұзақпайды, қияға кен кеткен ой шідерленбей, жияға кен мінгенін ұзатпайды. Бүккен қалпы істіккен бір ерінбей, біздің шөл ақмоншақ қыз білегіндей, домбырасын қолға алып сазарадың шайыраққан еспе ғұм үлегіндей. 80 саз бар,
Sağada tırgan sınsıp, bir kandırgan şölümdü bir kansıtıp, keydosu şal yergen korgasınday kıyada kep, keudeme jır balkıtıp, sodan geyin, dünye köşedi kep, torğamın kulazıp neşe jüdüp, mağday terim ağadı, ol netkeni mağday sorum sekildi beseli bop, bülkülündey, bayaulap bozun genin, ilkenirde şaldardın gözün gördüm, bozbaladay bülkökke kayta bastım, jayos eken degem jok ezilgenin, küşük etken, bulmağından jırşık etken, kölbendeydi köz jasım ırşıp etpen, men bir ange basayın, jürgün em seyilmedi, keudemnin buldu köpten, uyluk bala, jeldey bop özük sarın, kulağıma keledi tügük badım, uzak bayşal, üyünün uzağalı, avul jat тыр ішіне бүгіп бәрін. Шымкент қызына. Ол кезде мұнша ұғымбап едік. Ұғымбап едік көп аса, дей алмаймыз ау бұрын бал едік сырлас алмайтын оңаша, тереңге тартып шым батып арман, ұрлатып алған жанымды, алқасы сүмбіл сырғасы маржан бір қыз бар еді жанызге. Aktala almay, ayıp üşünde, oturgan janday tütündep, jolgıp edin poyiz üşünde közüngdü közüm üşüp jep, sır tartıp edik, mahabat bolıp, mahabat bolıp mazdadık, şöldügün janday katalap köyüp örtenik bide jazdadık, jasay almadım, joram alımdı, jolukkanımız bekerme, kalırıp edin oram alındı poyizdan tüsüp keterde, şımşımdap boyga, tarasın uzak, şamşı jazganday bir anım, kolumdu bulgap barasın uzap, şımken çırayıl şınarım. Biz solay keştek joluğıp edik, tögülüp edik ölendey, jastıktın jalın jeligin erip, menizde bulgı gelerdey, omtula berem, omsına berem, ayğada künge köktegi, jımya gülgen kün şuwağı men jırtumarı men kesteli, jol tüse däli, kalalarına, janaralına bararmın, özün silağan oramalına bir jaqsı öleng jazarmın, güldüstüm menen, kün geçsem debem, köngülü qorqor diretip, telefon şalıp tildestem debem, bir dawış çıktı küretip. Turğanbek Nurtas, Almaty. Armısızdır. Oñtüstükke oda. Tolqıp jatqan nar örköştü narğumdar, jol körsötçi. Artım soqpa qaldım jar. Meni körüp nege ünsiz qaldıñdar? Qışqalığa köktem qanşa kelgenmen qum minezin özgörte almas jañbır bar. Men ötkenge dedek detip jeteler, qumğa siñgen taqdırlar. Kumga singen, yeñbek pen ter köz jasın, kum minezi kuyun bop kep kozgasın, beu kazıgırt dep basta deken Nikolay, Tanabay da söz basın. İman menen bergizetin arga men, kışkalamau, kudretine tangalam, sende kanşa jürüp etken, iş jatır kum jasıra almagan, jasıra almay tüyö tauga şökkön gün, kışkaladan kümbezderdi köp kördüm, peşenege jazılgan şıgara, kesenege aynalgan ötkennin, Meyl osunşa, kısqa bolsun fäni tım, äli qanşa dünye bar tanıtın, kayran menin kazağımdan aynaldım, kıştan kuygan tarihin. Bolaşaq bar, bugün menen burun bar, kuyun jürse, kimnin izin kumurlar, men senderge ötkenim dep basıyem, kışqa aynalgan kısqa gana kumurlar. Adamnın barlığı naydı. İzdeuim kerek tek nege min men sodan köremin Kudaydı Kudaydı men solay köremin Tangirdin sıylığı jan nuru sonduktan pendenin tilek aq älemde künanın barlığı izdesen şını men biru aq künasız haq şeber jan ürgen al künä adam men havadan al adam men hava tangirden kalganı künadan tarağan künasız bolsa eger janarı künä joq bolsa eger tusağan perişte kereksiz kaladı İblis öledi kusadan Adamdan alğaşkı katelik, katelik en dürüst obastan, jumaqtan tozaqqa kelip, qaytadan jumaqqa jol açqan. Qılımdar dəwri bulmaŋda, aspan men şektelsin oy meyli, däl qazır dinsiz de dindar da, Qudaydıñ ornına söyleydi. Parız da, qarız da, özüñnen, qorquwdan izdeme Qudaydı, ol bärin jaratqan sezimmen, sezimin sol üşin sınaydı. Täpsiri Täñirge belgili, din degen kitaptar şerwi, jürek bop qaladı endigi adamdıñ eñ ulı senimi. Adamın barlığı ınaydı. Sen besen janımdı tıñda kep, jüzünen izdeymin Kudaydı, sıypatı saqtaulı turma dep.
Келес кезекте өнер көрсететін Смадияр Бекзат, Алматы облысы. Армысыздар, ой шұғыласын таратқан оңтүстіктің өзі бірнеше ландшафттан тұрады. Таулаймақ, мына қара тау, оның терістігіндегі, теріскейіндегі бетпақтала, мойын құм, мына жақтағы қызыл құм, Сырдарияның бойы. Сол топырақта мен қазір Алматыдан келіп отқаным, мен осы оңтүстіктің шөлді өңірінің тумасымын. Сонымен шөл деген өлең оқып берейін. Күлің күлір, қақырай үркіп қашып, тек іңір тұр қанталап тыртық басы, түзге шыққан кемпірдей бүкірейіп, айгөрін даяғын сылтып басып, сор батыс боп біткен ұдай іңір өз асығын ерер күнәйі күн, қай көгенге жусатсам үйіріңді діні бөлек, ойларай құдайы бір ой күнәсін кеш алсам құт қылғаны, жонның селеу шашы да біттір қалып менелтіп барады кемпір сайдың қолтығының жусаны жықпылданып, түбін дазған көк құлқын жорғаным, өле қалса қорқұттың көрі мәлім, қанға жер қолдағы баяны жоқ, мен бір семсер екенмін сорғалың, уыз тамған секілді тұтырыңге. Ескі жұрттың салады түтін өрнек, кемпір сайдан қызыл көз жыланғашты, кемпір отыр керенау бұтыгерінеп, жыланғашты дарияға жанығыштар, дариясты көпір тұр тамыр ұстап, таң білінді түнектің қара бұрым, қайызғағын теріп жеп сарымыстан. Арлу. Қимастардың қысмет бейін күз билеп, жолда көнген қасыретім деске сап, тырнақ салған іздей боп айтуғанда алапес, үш қайтара сәлем салған әжемнің бетін сипап жұбататын қарагеш, дініміз бір тусек қой сұлтаным, мінә жатым құса болып жазылды оны қалай, жыртамын дәл сол сәттің азапты сәт ауғанын, оқылмауға тиіс тойлар серт үшін жыртқан шырлар жапалақтап жауғанын, одан бұрын жерлеп тұрып өзімді жан табалмай көметін қорланғаным, зарық кешкен кезімді сен көрдің ғой, неге кешіктің, енді міне мен күл сүнді тазардым, ақты аққа бояғанда не шықты, ескі күнәм жаңа жырды бөктір ғып, тірекенін сездіруі ал сосын сырың білер, жолдастағы өктемдік қарасындай суық екен, өгейдің қаншалықты шындық бар сұраншақтау көз жасында, кедейдің сұрақ қалды басқасынан арылдым, жан әжемді жұбат барып қарагеш соңғы тісін қағардай боп сабырдың, ай туыпты таныстырнақ таңбасы, менің әпкем жасымасын шалғайда, жасымасын менің сырқат жамбасым. Жадырасын дәулет Қостанай қаласы. Армысыздар, пайғамбар діздеу немесе шыңбентік шайырлар, қазғұртқа кеме келген мекен таппай бөлек елден, содан бекен көп адамы кем түспейді көрегеннен, ыстық-ыстық шайырлары жылы-жылы өлең өрген, астың ырыс құттай налаң, жер бетінде құттай қалам, кемесі бар ал елшіні қайда екен деп ұқпай қалам, содан бекен әр ақыны көрінеді нұқтай маған, түбі текті діні берік, кетемін бе жырын еріп, жыр кітабын оқыған жан мұғжиза дер мұны көріп, шымкенттік шайырларай кемесінен айырылғандай жүреділгі күңіреніп, жия алмаса елесіне, шығармаса белесіне, жыр жаздық деп онесіне, кетеді олар бір күндері мініп алып мәңгілікке пайғамбардың кемесіне, талайында тағдыр ерен, бар уайымда жанды жеген, маңдайында әрбірінің жазылмаған бар бір өлең, діндар болсаң сүйшім қала ақындарды алды менен. Түкпір бөлме. Ұмыт алман ешқашан, ұмытпадым әл оны, бала кезім болса да ішке жұттым бәлені, біздің үйде ескейде үлкен әрі әдемі маған жұмбақ құпия, түкпір бөлме бар еді, түкпір бөлме ішінде көкем, женгем, қос інім,
той тойлатып жатқандай жауап алып есігін антық қылған, ол мейлі болмаса да мұратым бір тылсым күш сол жаққа тартатын да тұратын. Іштей тынып содан соң кеткендігін есемнің, ұмытамын ұйықтап құшағында шешемнің, қос ініме заң жұмсақ маған қатал негетім, сондай төгір баруға кедергілер көбетін. Мысалы әжем ентелеп, ене кетсен бөлмеге емешегің үзіліп барама деп сөгетін. Ашу келсе әжеме, жағдайың қиындар, кірген менен ол жақта қалу қозақ тыйым бар. Қайтып шығам түсінбей сол тыйымның сырын түк, көңілімде қалатын басылмаған бір ынтық. Ешкім жоқта кіремін, аласы бар адамдай, дал боламын ішінен жоқ нәрсені таба алмай, боз балашақ келгенде өкінерім сол әттең, көшіп кеттік басқа үйге, әкем, анам, жәнәпкем, жұмбақ болып қалды ойда, ескіргенше сол бөлме, жұмбақ болып қалды ойда, есбілгенше сол бөлме. Кейін білдім қиыны, жеңге менен көкенің, мен өмірге әкелген әке шешем екенін, сырын білдім осылай, маған кемшін теңдіктің, әжем неге ұрысты ұрысыпты енді ұқтым. Жеңешесі құшаққа алып қояр мекен деп, байғұс бала екеуін танып қояр мекен деп, той тойлатып жатса да жауап алып есігін бір тылсым күш сол жаққа жібермейді осы күн. Жасырғаны секілді түкпірдегі бөлменің тұншығады бір ойлар түкпірінде кеуденің. Ер жеттім де елгезіп тұрақтадым жыраққа, түкпір маза бермеді түкпірді ғой бірақта. Бәрін тастап өзіңе барам десем сыр елім, бір тылсым күш ұстайды перзентіңнің жүрегін. Саған барсам туған жер болатындай ұятты, ескі үйдегі баяғы түкпір бөлме сияқты. Рахмет. Ай, бәрекелді. Мерсадықов Алтынбек, Орал қаласы. Армысыздар, оңтүстікке сапар. Тылсымына таңғалып бұл қаланың, сылқымына сыр айтып мұңданамын. Байырғы бір күй боздап, көкірегімнен шайрылар мен сол күйге ырғаламын. Күллі тұла бойымның кең өлшемін, біресе жыр тербейді, біресе мұң. Сүгір дерткен бес жорға көшті бастап, әулиелер соңына ілесемін. Кейін кернеп жанымды үміт уайым, беймаз ойлар санамды қытықтайды, сансыз баптың дұғасын жаттаймын да жүрек шыңырауына құлыптаймын. Алыс-алыс қиянға жол жүремін, күдігімді көңілге сендіремін, арманымды арқалап алата отыр, алыстан мұнартады. Ол дүнемі, қараш үйдің тынымсыз кешкәлегі, еліктіріп әкетер естәуелі, бұлағымда отырмын қаратаудың, құлағымда шәмшінің естәуені. Пайғамбар іздемей-ақ қазығұрттан, жаныма сая табам, жазымыртта, алсам дебем ауасын жұтып белдің, қансам дебем даланың сазын ұрттап, солай-солай оң түстік аспанында, талай қызық өткердім жас шағымда, есім кетіп елсізде күтіп жүрмін, бір бақыттың боларын қас қағымда. Катарсис. Күмбір-күмбір күй саулап, күңіренген елеспін, көңілімде сәби саз, көмейімде көмескін. Қолымдағы көзені таусарға достар көп, жүректегі қайғымды бөлісерге жоқ ешкім. Бөспе жұртқа бәрібір, барлығына кінәмшіл, даңғазалық өмірді көре қалсам бұғамшын, жанның тылсым нұрына ғарыштан кеп құйылған, өзім аян түстерден тым өзгеше ұғамсыр. Кескілескен майданның басы бақыт, соңындар, тағдыр дұрмақ жұдыр қайт өзіме соғылар, табаным мен бұралан қандыз кешіп өтсемде, маңдайымда өлеңнің салған түзу жолы бар. Ештеңе жоқ қолымда, тек мұң ғана жанымда. Саналуан күдігім шақырады сабырға, хәлді кешкен ой шексіз, сезім шексіз аяулы, шексіздіктің ар жағы тік төрт бір қабырға. Түнегімен ертеді, мен өзіне қапас түн, үрей толы жанарымен үнсіздікке матастым, Құдай бар да, Құдай жоқ бітіспейтін дауысы, шартарапқа шашылған сауалдардан шатастым. Кімді, нені күтемін, қашан қайдан үн қатпақ, бұл әлемде киелі құпия бар мұң қатқан, өлең деген сол нәзік құпияға жақындау, өмір деген шешімі таусылмайтын жұмбақтар. Нарбай Бекжұма, Түркістан облысы. Армысыздар, жырсүйер қауым. Шымбалаға сағыныш. Қызыл құмның баласы едім, құм кешкен,
Dala menen ünsüz gana tildesken, Şımgalağa attandım men bir günde bağır basıp kalarımdı bilmesten, şabıt benen kolum alıp kılgalam, sağan gelip en birinci jırlağam, kuşağa aşıp jatsın badın gelgende, jastığımnın küyasısın şımgalam. Mın estelik, kürem senin köşeğinden, köşeğinmenin sol bir gezde dosemmen, bir suluğa aşık bolıp sol gezde tanıstırgım kelgenedi şişemmen. Saktalgansın, sarkıtınday babanın, sağan gelip terbeledi kalamım, jigerimnin ırgetasın tırgızıp armanımnın baspaldağın kaladın, sol bir kızdı, sol bir kızdın meken etken turağı, sekildisin, jumur jerdin jumağı, sululuqtı izdep kide şar kursam, şımgalağa ketkin gelip turadı. Ağın dosma hat. Bağıtlısın sen, bağıtlımın men, muğayu uayış, haqın jok. Onsız da qazır jaqıt jürmen, muğayıp jürgen aqın göp. Qayğı degenin buğıp jatadı, jazbağa mıñdı tırıssan, jadırap turıp künün datadı, kuşağın jayıp şıgıstan. Biikke koldu sozğanın menen, bärinde mıñ men nala bar, zarla bölendi jazğanın menen, jazılmaydı oy jaralar. Mıñdı öleng jazıp, bosqa şarşama, uaqt bärinde uqtırar, sudan çıkarıp otka salsa da jasmau kerek mıqtılar. Bağıttın jırın kurayık bekem, jırlay bergençe yegile, jırın doksan muayıp ketem, muayta berme meni de. Төлеутай Динара, Абай облысы. Кеш арык. Шымкент. Шымкент. Өзіңді көрмей жатып, жыр бастадым, әзіл қостым, жылауық мұң қоспадым. Дәл күніңдей құшағың жылы мекен, шіркін-ай, қандай екен түнгі аспаның. Өлең жаздым, Шымкентте оқылсын деп, еске түсіп Шәмшінің ән әуелгі, анам айтты не жазып отырсың деп, сәл жымиып, Шымкентке арнау дедім. Ал анаңа бір өлең арнамадың. Деді дағы, түйіп алып тарғабағын, Абай өлең жазбаған анасына сол себепті мен сізге арнамадым. Ана солай ренжіді бабасына, деп ойлаймын жауабым, нақты болды. Абай өлең жазбаған анасына жазбағаны маған да жақсы болды. Өлең жазған өзіндік салтыменен, салтыменен жазбайды. Әркім өлең. Әбділда аймақтайын бар ақыны жай қаламмен жазып кеткен алтын өлең. Өлең деген әлекке салды біраз жүректен, шыға тұғын қалды жыр аз. Шымкент, саған өлең жазғаныма өкінбеймін, тек анашым қызғанып қалды біраз. Апта кезет деген өлең. Дүйсенбі келді, сені көрмедім, бойым дренш, желі кернеді. Екінші күні қоңырау шалып, есімді алып, ерігер дедім. Сейсенбі күні шиырып өтті, жүрегім тағдыр сыйын дәметті. Сейсенбі еді ұялым тыныш, қиялым бірақ қиырға кетті. Жүрегім жаурап жыр әкеледі, сезімім лаулап тұра береді. Сәтті күн болған сәрсенбі күні сәтсіздігіме куәгер еді. Төртінші күні барымды ұмыттым, ұмытып бәрін жанымды күт. Еңсемді енді тіктей алмадым, бейсенбі еді, сағындым, біттім. Өртенді білем арыстан жаным, қолым бұлғайды алыстан бағым. Жұмадалама қолымды жайып, сені сұрауға намыстан бадым. Ақынның қиын бастан кешкені, мен кешкен күйді мастар кешпеді. Сенбіде келді, сені көрмедім, жүректің шықты, астан кестеңі, жексенбі. Көзімнен кеттің, көңілде тұрсың, көрмедім сені бір апта. Көндеді төзім, көрмеді көзім, сөнбеді сезім, бірақ та дүйсенбі келді, сені көрмедім. Рахмет. Әшімхан Абылайхан, Көкшетау облысы. Ассалаумағалейкум, армысыздар. Шымкентке. Көшенің шамы жанар жай көрсініп, сәулесін көлегейлеп айдың сынық. Түнегін сейіл талмас кең көшенің шам менен сынығайдың қайғысы көп. Шәр Шымкент, көне шахар, көне бәрі, ескіміз жаңарады, оңалады, қызғалдақ қазақтардың тағдырлары кеудемді сыздатады. Неге әлі толайым, тоғыз ардай жолдар бірде тыныштық сыйлап еді, арман кімге тек жалғыз өлең еді, жанның емі нәр берген солған гүлге, топ құстар.
Жарып ұшқан көкірігін мен деген өлең едім, өмір едім, өткенім күйініш боп өзек түртіп алама мені дөлім. Аз емес, кешкен шер мен көрген қайғы, бұл дәурен менен бұлбұл ұшар менен қайғын қобыздай күйім қоңыр өліп кетсем айтылар сөздің бәрі өлең жайлы. Бұрын қалай мен байқамай жүргенмін. Мөлдірлігін аспанның жұпарлығын, гүлдердің жұмсақтығын, тастардың бәрін мен неліктен көрмедім, сонда неге көп шелпіндім, еліттім, өлеңіме айналмады ол менің, ал өмірден не ұқтым қиялымда. Болмаса да ауыздық, неге сонда көп күйредік, өртендік, жоқ екен ғой қатыгездік, жауыздық бар екен ғой көркемдік, бар екен ғой мейірімі Құдайдың, жарық екен көрер күн, мен барлығын кеш түсініп мұңайдым шумағына сыйдыра алмай өлеңнің жанарыма, жүрген соңба мұң құйып, менің әлі айтылмапты айтарым, мұның бәрін сенің ботам тұңғиық жанарыңнан байқадым. Жанарыңда бүкіл әлем мүп-мүлдір, бұған сөзсіз жоқ ешкімнің таласы, жанарыңда аспан сыйған көк тең біл, мен бармын ба? Қараш. Аружан Оралбай, Жезқазған. Шымқала. Бар қазаққа шаңырағым Шымқала, жарты әлемге танымалым Шымқала, көші тартқан кілең өрге Шымқала, арқау болған шүрелеңге Шымқала, күмбірлеген күй мұрасың Шымқала, құшаққа әлем сыйдырасың Шымқала, ән болып та қалықтаған Шымқала, сені қашан танып болам Шымқала, жұрты жомарт жайран қыққан Шымқала, тіршілігі қайнап жатқан Шымқала, туған талай дүлдүлдерді Шымқала, қасиетіңнен бұл бір белгі Шымқала, топырағыңда бақ бар екен Шымқала, мақтамаймын мақтан етем Шымқала, шаһарларды шаң қаптырған Шымқала, қазағым деп сарнап тұрған Шымқала, өзегім жүр өртте менің Шымқала, содан барлық дерт төлеңім Шымқала, шайырлардың шертпегенін Шымқала, мен жазамын серт беремін Шымқала. Кісі болдым боқтап кеттің біреуің, кішірейдім аттап кеттің біреуің, қайран менің астан кестен көңілім, қайран менің қырық жамау жүрегім, табан асты тапталған соң биігі, бұл жүректің естілмей жер жиені, жақын көрген адамыңның жат ойын жанарынан ұқып қою қиыны, күнге теңеп көтеріп ап күндейдел, ал сонан соң жыламай көр күлмей көр, кеше біреу жер домалақ деп кетті, өз басының доп екенін білмейді ол. Сағым сынды бір ой қозғап бір ойды, сарттап мұңым сарқылатын сыңайлы, пенде біткен пәк болса кер Құранда, кешірімді демеседі ол Құдайды. Жалғысыңар жаным дерте кеш шығар, қолдан келсе шапанымды шешіп ал, жұмақтайтып қызықтыра алмасам тозақтайтып қорқытам, несі бар? Тұрақ таппай не аспаннан не жерден, татқан уым таңдайымда кезерген, өзегімді жарып шығып түбінде, өлмес өлең жазарымды сезем мен. Рахмет. Мұрат Алиева Арайлым, Шымкент қаласы. Таң тіршілік, терезе. Терезенің ар жағында өмірдің көрінісі, бер жағында ақын тұр жалын іші, еске түсіп ескірмес сағынышы. Шымқала, сұрайтайын саған да бір, жеңілдеу керек боп жүр маған қазір. Сенсің алғаш таныған мұна мені, сенсің балғын шағымның куәгері. Сенде ғашық бол да кем анашыма, сені теңеп махаббат қаласына, қол тұтасқан екеуін елестетем, сүйу деген маған да емес бөтен. Сенде көрдім әжемнің ізгілігін, сенде үрілді өлең боп күзгі мұңым, сенде сездім өмірдің қаттылығын, сенде сездім өмірдің тәттілігін. Санамда ой көп әлі
şım şıtırık. Kartan ayel köşeğinde jır sıpırıp, kartan ağay baradı kölügünde, taksis koy bolsa deyimin jolu günde. Lıq tolı avtobustar ayaldama, jırgın gelip ketedi jayau gana. Jigit tur budak tatıp, temeksin mazalayma onu da kelesi kün. Nelikten bastartı kız armanınan terezenin körüngen ar jağınan. Kanşa adamının jarası jazılmastan köterip jür jüregin ajım baskan. Barlığına osının barday günam nege sonşa sızdaydı, zarlaydı jan. Egeligim birege tise debem, barlıq adam bir-birin süyse debem. Men senin ayaulu bir tırgınım mın, özüne oksaytının bil mınımnın, özüne oksaytın da bar minizim, oğatın, tüsünetin jalgız özüm. Tan tırşılık, terize, terizenin ar jağında ömürdün körnüsü. Қоңыр кеші қаланың неткен әсем, қоңыр желдің жүзімді өпкен әсем, қоңыр пальто киіп ап, қоңыр күзде серуен дейтін анамды жоқ демесең, қоңыр пальто киіп ап, қоңыр күзде кеткен бекен сонданам, таңыр іздеп, кеткен бекен сонданам, өзін іздеп, ал күзге бәрібір ғой көңілсіздеу. Қоңыр ауа уақыттың қоңырында, қоңыр мұңға бөледі көңілімді. Қоңыр деген өмірдің түсі екен ғой, бір бойына жинаған көп ілімді. Қоңыр десе, түседі анам еске. Ол айтатын ертегі және кеште. Түседі кезеңдерім балаң еске, айтпесе басқа да түс бар емес пе. Қанық еді анамның сырына түн, тоңған жанын өзіндей кім ұғатын, ғаламның күші жетпей жылытуға, өзінің пальтосына жылынатын, анамның өзге тұғын мұңы датым, қазір соны болып бұнығын атын, жүрегіме көшіріп алған екем, мен оның махабатын, үнін атын. Кіріп еді бірде ол түсіме бір, суық күзде, төгіліп ішіме нұр, содан соң мен бір пальто сатып алдым, дәл сондай түсі қоңыр. Көрсеткен бе мінезін өмір оған оғаш, жаңсайды өткенін қоңыр ағаш, сыр бөлсер құс та жоқ. Жалғыз екен, жалғыздық емес пекен жанын ағас. Мен сүйген жалғыздықтың басқа мәні, менде бар аяулаға дос бағалы, мекен деп алған олар баяғыда жүрек деп аталатын астананы, мен сүйген жалғыздықтың басқа мәні. Өмірге көрмеген соң жиын алып, береріне сенемін сыйын анық, жылытып қайтсам бекен бұл қаланы, үстіме қоңыр пальто киіп алып. Арайлым, қошеметтеріңіз. Бейбітбек Ақбота, Шымкент қаласы. Шым қалаға, экспромт. Бұл қалаға байланғандай кіндігім. Мендей қалай, жіберсін ол құмбылын. Көңілімнен көшпейді ғой естелік, көшіп кеткім келген еді күн бұрын. Көшпегесін, ауыстырдым көп пәтер, тоқ қарыным, тоқ пейілім, тоқ қапер. Ұтылармын уақытымнан ұтылсам, жұтылармын деген бірақ жоқ қатер. Жаздым алғаш, шатпағымды шыным бұл, жаздым және шайыр еткен шырын жыр, шілдесінен шығарғанмын санойды, сол шілдеде туған қызем шіліңгір. Жаяу жүріп Қонаевтың гүлзарын, жан достармен жүруші едік түн жарым, талай көше жатыр тілсіз қалып та, адам заттың көтеріп бар мұңзарын. Артымызда қалмаса да бір даңғыл, жандар едік жаралмаған жырдан құр. 10 жыл өтті шым қалаға келгелі, ақылымда артқандай ақ жылдан жыл. Бұл мекеннің сүйем ерек көктемін, әр көктеммен өсіп өндім, көктедім.
Мен әдетте ұмытпайтын едім еш қызық болды оны ұмытып кеткенім. Қабылдап жақын жүрекке бәрін. Қабылдап жақын жүрекке бәрін. Мен білсем бір күн жүдеп тынамын. Қаласам болды өмірімді де белгілі жарық түнек қыларым. Сапырып жүріп астауын мұңның жоғалтып алу қасқағым білдім. Қара түндерге қалай енгенмін қарсалып кештің аспанын гүлгін. Буындырғанда бөлтірік күйік, мінезге мысал келтіріп тұйық, ой ішіп, шай ішіп жүрдім ой ішкен болып. Шынаяғымды толтырып қиып, жанай қайым ма, құлақ аспады, жанымның тұрды жылап аспаны, ұғынған болып көрінгеніммен ұқпайды бірақ. Ұқпайды ешкім бірақ астарын, сан күдік тұрды, сырнайын тартып, ырғағы болса мұң уайымдатып, керге кетсе тірлігім сонда келтірер екем, ыңғайын қайтып, пайда береме, жаңасын көрмек, сәт туар оның бағасын бергек, бермек, қолымнан келсе аламын бірден, көңілдің қалған жарасын емдеп, жетелер маған, жол кімді қанша, нендей шешімге талпындымаса, жақсы көрмесем ешбір адамды, жек көрмеседім еркімде болса, қызбалығында суытып қанның, жанымды жырмен жылытып талдым, жұдырық етті, мен қашан қалай, жаралап алдым, ұмытып қалдым. Өтегенов Мехриддин, Түркістан облысы. Армысыздар. Студент шақтар Абай облысында өтті, сол жақта Шымкент таңсаған. Шымкент күлімкес сәттерімен сүйімкес шақтар бар шынасыл, жанарым жаудыреп кірпікке ілініп тұрасың. Есімде тұптынық жанары сұлудың, сұлудың құлаған көз жасы. Сол қылын басарға дәрменсіз шағымды тілдеймін өз басым. Сарғалда қыз кетті құшақтап түймеді ақ гүл шоғын, оның да біреуі жолығар түсінер, сейілтер мұң шерін, бар көшең біледі тамған әр көз жастың себебін, ал менше өзімді өзге бір жансынды ұғалмай келемін. Шымкент, сүрінген сәттерде сүйедім басымды, күйінген сәттерде сен сүрттің жасымды. Шымкент, қимасқа қарайла алаңы бар шығар кеудеде, көңілің қалдырма көңілшек жан еді сен деме. Шымкент, жетсем бе жүректі қолға алып, сағынған аңсаған, қу тірлік тұсаулап жеткізбей жатқан ай жол саған. Көшеңде қанша өлең оқылды, қанша жан өлеңмен ауырды, сен бірақ тіреге тіл қатпай құшақтап мүлгейсің дәуірді. Шымкент, күлімкес сәттер мен сүйімкес шақтар бар шынасыл, жанарым жәудіреп кірпікке ілініп тұрасың, ал оның атауы сағыныш болар. Шымкент. Мен торғаймын, мен торғаймын, қанатын суға малған, отқа малған, ұясы қырқ бөлініп жатта қалған, сайрағаным өзімнің үнім емес, кешегі халық әні жаттап алған, жанымды аясаңшы дірдек деген, дүние дейсің біштей кім кетпеген, құдайдың жаратқаны екеумізде бізге һәм қарасаңшы құрметпенен, үст-үстінен қайтара қырсық ұрды, тасқа соғып сындырдым тұмсығымды, уыстай жан иесі саған келі сенен өзге ұғады кім сырымды. Шырылдап айналыштым төбеңізде, мейіріңді төкпейсің неге бізге, қалтыратты қаңтардың сараязы қарасында көміл бөлеміз бе. Мен торғаймын, қанатын суға малған, отқа малған, ұясы қырық бөлінген жатта қалған, сайраған өзімнің үнім емес, кешегі халық әні жаттап алған. Төлеутай Еламан, Түркістан облысы. Бағындай Хорасанның, таңдай Тегеранның зибан ұрлы, сұлтанның сойыр қалындай түркіге тәңірі тартқан, сый қадірлі, даналықтай кітапта жазылмаған, жаңалықтай ең алғаш ғаламда шыққан, жырындай Шираздағы шайырлардың сырындай, Шахризаданың қаронға шыққан, сүгіреті хафиздік меңдей қадірлі өлең, құдіреті құдайлық демдей жан үрлеген, аяулы ең алғаш қақ жауындай, шақбас шайыр
Hayamın var janınday, samalından istiler azan ünü, Jumaqtağı öz öndöy tazalığı, kök kümbez ğajayıp aqıq müsün, Qonaqtağan basına vaqıt kısı, Paygamber sünnetündey ösiyeti, Kur'an süresündey kasiyeti, İsi Jıparanqır Qoşkülünün en alğaşkı kitaptay eskiligi, Sızıltatın şığıstın külörün güp, Türkülerdün besigi, kutuyası, Tangerdin jazıvınday ire-gire köşülürü, Qasırdın kıpıyası, Mänginin beynesindey tırar sani, Kasiyeti duğaday tıran şarı. Bir-bir sıyqırlı alem, sendek ər arman, Adem-adet maynalğan əsem külkünnen ən aulau, Özünde kübülük duyğana kızsın qoy sodan ba, Körkem külkünnen boyaular dər alvan, Külüp durup, jılay salatının da bir sıyqır, Sıyqırına sengen tür qoy, bul sıyqım, Kündey kuvat ben küdürüp baradı jürekti, Közdörüngdegi bir sıyqım, Еркелегенің де ертегі балағылықтардың құсын ұшыра. Сен еркелесең, өзімнің есейіп кеткендігімнен қысылам. Сен жайлы өлең жаза қалсам, періштелер қонақтайды қаламымның ұшына. Сен пері қызыңдайсын, сүреттілген пері тіліндегі өлеңді оқылмаған әлелге, тозақтанған тірліктен шошынғанда еніп кеткім келеді қарашығындағы жұмақтай әлемге. Yahuda Arujan, Şimkent qalası. Qayırlı keş. Şimkentke. Şimkent, sen bir körkem arusın arman köpke, qol jetpegen jan üşin jangan kökte, közüñniñ bulağında möldir sezim, aytpaysıñ onu taza, jalğan depte. Şimkent, ras edi küydirerin, örteytinin, ruhın ap köp jigittin örgeypinin, senin atın atalsa ordalarda, özüñnen bastaladı tör deytinin. Şimkent, sen bir özge erteksin, mädenetsin, şartarapka şınayı ädebetsin, bauırıña jayğasqan baxşa üşin şığılasın, ğajapsın, ganibetsin, sonsoñ seni är adam, är türlü süyet, talanttar, tartımdı süyet, Хас сулусың сулулық іздегенге тапқандар халқыңды сүйет. Біреулер сені әлемге жар салып сүйет. Біреулер сендік бейнеге тамсанып сүйет. Біреулер ақ шекеңдегі жолдар даяйды. Біреулер шеше деп ән салып сүйет. Сен біреуіне де тарықпай келесің. Көп бөсетіндерге халықтай елесің. Шымкент сен ақ адал сезімің барда шарықтай бересің. Рахмет. Келес өлең түймедақ деп аталады. Көрінер маған күліп тұрғандай, күлгіге құлақ түріп тұрғандай, ешқандай гүлге еліктемейтін өзінің өмірін сүріп тұрғандай. Түймедақ менің сүйікті гүлім, емдейтін жанды күйікті гүлі, кішкентай заттар көмектеседі, сезіндіруге биікті ұлы, жас қосар бәлкім гүлде жасына, тағдыр жазылған гүлдің басына, бір раушан той мен туған күндерге, бір раушан көктас басына әсемделетін бұл бір кермек күн, мен оны кімге бер мекпін. Мен түймедақтың көктас басында солып тұрғанын көрмеппін. Түймедақ іздеп дала кезуім, ұнайды маған желді сезуім, түймедақ сыйлап құшақты толтыр, жиылмай қалсын езуім. Ешкім білмейтін қиялға жүзем, ешкім сезбейтін сезімді сезем, әлемде барлық түймедақтардың сүйеді деген күлдесін ізем. Көп рахмет. Ермахан Шығола, Шымкент қаласы. Ғашықсың ба? Сөзімді сұрағың келсе, бойымдағы сезімді сынағың келсе, маған жай ғана анағың келсе, Шәмшінің бір әнін айтып берші, Сүгірдің бір күйін тартып берші, келсең Қаратау етегіндегі жусан есімен аңқып келші, қаншамада маңсағанымен сен сынағымнан өтіп көрші, тау самалында таң самалымен хан апамның өлеңін оқып берші. Сезімнің тұнығын емес, көзіңнің ұшқынын берші, жаныңның жылуын емес, Шымкенттің ыстығын берші,
Ақыр өңіме енсен, Жұбай қызылдың жүз бірін әкелші. Южныйға мен үшін келсең, Северден балмұздаға берші. Көп қой деп талап тілегің, ренжіме, жанға қайғалман. Қайтейін енді жүрегім осы қалаға байланған. Маған нағын келсе, ендеше Шымкентіммен дос бол. Ал егер қолынан келмесе, амал жоқ, қош бол. Бір бақыт. Тәуелсіздік не өзі? Білмеймін мен. Ашық аспан төрінде күндей күлгем. Көктегі көгершінге ұқсаймын мен, түзде жүрген елікпен бір деймін мен. Тәуелділіктің не екенін алаңда күрескен ағадан сұра, жайлауына жау шапқан бабадан сұра, боздақ қайналған анадан сұра, бойжеткен тәнінде қап қойған жазылмас шарадан сұра, бейгүна тағдырдың қаны бар даладан сұра, жауабын таппасаң аспаннан сұра, жалындап өшкен жастардан сұра. Өйткені мен алаңға барып келгем жоқ, күмәншіл кінә көргем жоқ, бала шағымның бал күнін бақытсыздыққа бергем жоқ, маңдайдан сипар анамның артынан айы берген жоқ, мұстан кемпір болатын ертегіге де сенгем жоқ. Мен бақытты баламын, тәуелді болып көргем жоқ. Тарих көзімен шын бақыт, тәуелсіздік деген мен бағасын бере алмайтын бір бақыт, мен қадірін біле алмайтын мұң бақыт. Ермахан Шұғыла. Жігіттің қызға гүлін сыйлаған, дәптерге жазсам жырым сыймаған, қыз іздеп жүрмін, қыз іздеп жүрмін, тілін сыйлаған, дінін сыйлаған. Құрметті жыр сүйер қауым, қазылар алқасын ақылдасу кезеңіне уақыт берейік, қалған көрермендер сабыр сақтап, санаулы минутқа әдемі өзді ән тыңдап, көңілді отырыңыздар.